беремін жа, мына жол жабан ғой, мына 44-ті осы күткізі. Кейде 44-тер тоқтамайды. Негде остановиться? Мына қорлық қой енді, мына қорлық қой. Бұл көшенің тұрғындары жаратқаннан жаңбыр жаумаса деп тілейді. Себебі сәл себелеген судан жүретін жолы батпаққа айналады. Бұл жағдайдың туындауына аталмыш жолдың кеңейтілуі себеп болып отыр. Условия істеп берем. Мына жерден мына жолдың адамдары мына істеп ішіне кіріп алды да, енді не болсаң ол бол. Жаңбыр жауса мынандай ағаш бағаш қоямыз. Ана жерден латок батығын оны алып тастады да, мына жердің бәрін быт-шыт шықты. Мына судың бәрі мына жаққа кетіп жатыр, маған қарай, үйге қарай. Тассай тұрғын алабындағы мына Тәуке хан көшесінің жалпы ұзындығы 3 метр. Оң жағындағы және сол жағындағы үйлерді қосқанда жалпы 600 үй бұл жерде тұрады. Тұрғындар 2 жылдан бері жол азабын көріп отырмыз дейді. Ал енді инфрақұрылым тартылып, тұрғындар үйімізге кіруден қалдық дейді. Ендеше көрейік. Мына тұрғындар үйіне осылай кіруге мәжбүр. Ал 151-ші үйдің жағдайы жығылғанға жұдырықтың кері. Бұл баспананың дәл іргесінен су құбыры тартылып жатыр. Шаңырағын алаңдаған қария санитарлық талаптардың сақталмауынан үйсіз қаламын ба деп қорқады. Әкімдіктегілер көшенің жағдайымен етене таныс, ал мына үй бойынша арнайы тексеріс жүргізетінін жеткізді. Ол құбыр, біздің құбыр ма жоқ? Қосымша ана жерде тағы да жеке тұрғындары өздеріне құбыр тартып отыр ма, жаңағы жолдың астына қалып кетті. Мен ол бойынша мәлімет білмеймін де. Бірақ ертең шығып ертең көремін, жол берілген жатса әрине жаңағы заңдылық емес, жаңағы нормадан ауытқу болса, жаңағы нормаға сәйкес салмайтын болса біз барамыз жаңағы мердігер мекемемен, жаңағы термодоммен ақылдасып нормаға сәйкестендіреміз. Мамандар қазан айында жөндеу жұмыстары бітеді деп отыр. Оған дейін 6 ай бар. Дегенмен таңғалатын бір жайт, құзырлардың осыншама жылдан бері тұрғындардың жүріп тұруына шағал төсемегені несі. Айжан Ермекқызы, Дастан Абдиев, Талғат Пірімқұлов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.